Жастар тәрбиесінде үш нәрсені басты біздің құралымыз деп алуға болады. Ең біріншісі ата-анаға құрмет, екіншісі білім алу, үшіншісі туған жерді қастерлеу. Енді жастарға осыны қалай бойына сіңдіреміз деген сұрақ қоғамның алдына шығады. Ол үшін біз өзіміздің ата заңымыз, конституциямызға сүйенеміз, және де асыл дініміздегі ұстанымдарға сүйенеміз, және де қазақ халқының салт дәстүр әдет ғұрпымыздағы өзіміздің қағидалар бар. Енді тарқатып айтатын болсақ, ең бірінші білім алу. Біздің конституциямызда 30-шы бабында жазылған жастардың барлығына білім алу міндеттелген, және де ол тегін білім алады, орта білімді. Ал енді асыл дінімізде негізі асыл дініміздің қасиетті Құран кәрім болатын болса, сол қасиетті кітабымыздың алғашқы сүресі оқы деп түскен. Ал салт дәстүр әдет ғұрпымызда айтады, білім діннің алды жарық, білім сіздің күні ғарып дейді. Ал енді ата-ана құрметтеуге келген кезде біздің заңымызда ата-ананың баланың алдындағы және де баланың ата-ананың алдындағы жауапкершілік пен міндеттері айқын көрсетілген. Бала жетілгенге дейін, кәмелет жасқа дейін ата-ананың міндетіне кіреді, оларды өсіру, оқыту, оларды тәрбиелеу. Ал енді ата-ананың жасы келгеннен кейін, оның ғұмырының соңына шейін оларға қамқорлық жасау тиісінше балаға жазылады. Туған жерге келетін болсақ, халқымызда сөз бар, туған жерге туыңды тік дейді. Және ата-бабаларымыздың сүйегі жатқан, ата-бабалардан біздерге мирас болып қалған, және де өзіміз сол жерде сән салтанаты жарасып ғұмыр бойы еркін түнде өмір сүретін туған жерімізді әрқайсымыз құрметтеуге міндеттіміз. Туған жерді құрметтеу біздің ата заңымызда да анық жазылған. Әрбір азамат өзінің туып өскен жерін құрметтеуге, қастерлеуге және өз отанына қызмет етуге міндетті деп. Ал енді асыл дінімізде не дейді? Туған жеріне, өзінің еліне адал қызмет ету ол жерде қарастырылған. Мәселен, жихад деген термин бар. Ол терминнің мағынасы тек соғысқа шығу емес, өзінің отанын өзге елдерден, басқа дұшпандардан сақтау мақсатында қас қаны қалғанша күресу деген сөз. Сондықтан да ойымызды түйіндейтін болсақ, ата-анаға құрмет, білім алу, туған жерді қастерлеу қазіргі жастардың санасына сіңдіретін, ойларына қондыратын маңызды мәселе деп ойлаймын.